Tağ da başınızda hayırlı tan kürmetli körmendir, köğüldür ekranının altına jahındanızdır, televizyardan dağısın koldan girgenşe kattara aşık boyunuzdur. Ötkene biz bağdırlamamızda aldığında bölügünde özlerinizde vade bergende studiyamızda arnayı konaq şartkan batımız. Энди адеттегидей студия қонағымен таныстырып өтейін. Ақтөбе облысының кәсіпкерлер палатасының бөлім басшысы Дидар Боранқұлов бүгін бізде студияда. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, адеттегидей. Біздің шыққан белсенділік бар. Әрине, мінекей. Осындай сенімді жауаптар. Алдымен бірден сұрақтарға тақырып бойынша кірісіп кетсек, атамекен кәсіпкерлер палатасы Ақтөбедегі филиалы қазір қандай бағытта жұмыс істеп жатырсыздар? Біріншіден қала тұрғындарына, облыс тұрғындарына айта кетерім, кәсіпкерлер палатасын құрылғанына міне уже 3-ші жыл. Қазір биыл кәсіпкерлер палатасы негізгі жұмысының қызметінің 5 бағытын анықтады. Сол 5 бағыт бойынша біз кәсіпкерлерге қолдау қызметтерін жұмыстарын атқарудамыз. Ол бағыттар біріншіден кәсіпкерлердің заңдық және құқықтарын қорғау және әкімшілік кедергілерді жою, екіншіден адами капиталды дамыту, үшіншіден кәсіпкерлікті дамытудың өңірлік картасы немесе жобаларды сүйемелдеу немесе қолдау. Төртінші бағыты бұл қаржылай емес қолдау құралдары қызмет көрсету кәсіпкерлерге және бесінші бағыт ұзақ мерзімді сатылымдар. Бұл бағыттарға қысқаша тоқталатын болсақ, енді қазір нарық кезеңде өздеріңіз білесіздер, кәсіпкерлер ең біріншіден өзінің заң білмейтіндіктен бұл кәсіпкерлер сауатсыз деген мағынада емес, дегенмен де қазіргі кәсіпкерлер талапына сәйкес, кәсіпкерлік ісін жүргізуге сәйкес неше түрлі нормативті акттер бар, заңдар бар, ережелер бар. Міне осы орайда кәсіпкерлер көп құқықтарын біле бермейді, сондықтан мемлекеттік органдар тарапынан, басқа да мүдделі органдар тарапынан кейбір кедергілер болып жатады, олардың құқығын бұзу фактілері болып жатады. Осы орайда кәсіпкерлер палатасы палатасына кәсіпкерлер өзінің құқығы бұзылғандығы туралы арыз шағымдарын түсіре алады. Біз сол түскен арыз шағымға сәйкес тиісті шаралар қолданудамыз. Мәселен, үстіміздегі жылы 206 кәсіпкер осындай жұмыс барысында, яғни өзінің құқығын немесе белгілі бір жағдайда әкімшілік кедергімен кездескені туралы өтініштер түсірген болатын. Біз оның бүгін таңда 114 жағымды, яғни тиісті деңгейде шешіп бердік. Осының нәтижесінде облысымыздың 25 кәсіпкеріне 1 миллиардтан астам заңдық құқығын қорғап бердік. Енді жалпы қаламызда қазір қанша кәсіпкер бар? Біздің облысымыз бойынша 50 мыңның бірлік кәсіпкер субъектісі бар. Оның ішінде жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалар және шаруа қожалықтары деген сияқты. Соның ішінде 30 мыңнан астамы бұл қала Ақтөбе қаласына жүзеге асырылып жатыр. Қазір енді белең алып кетті ғой, жалпы бір кәсіп ашу үшін міндетті түрде бір танысың болу керек, бір ағаң болу керек, болмаса бір қыруар қаржың болу керек. Сондай жағдайда ғана кәсібің алға басады деген. Тағы да кәсіп ашу үшін қандай кедергілерге тап келуге мүмкін адам? Жаңа жоғарыда айтып кеткендей, кәсіп ашу үшін ең бірінші кәсіпкер әулеттік кәсіпкер, жаңа потенциалды кәсіпкер дейміз ғой, ол өзінің құқығын біле-білу керек. Немесе осы қазіргі нарық заманы, қазір экономиканың бүкіл саласында кәсіпкерлер өзінің жаңа қызметін жүзеге асыруда. Ең алдымен кәсіпкер сол кәсіпкерлікті қалай ашу керек, соның негіздерін біле білу керек. Екіншіден сол ашуды жоспарлап отқан кәсіп саласы бойынша бір алдын ала бір маркетингтік жоспар немесе талдау жүргізіп алу керек, анализ жасап алу керек. Яғни мен осы кәсіппен мына нарыққа кіре аламын ба әлде жоқ па, немесе осындай талдаусыз бір кәсіпті ашып жіберіп, ертеңгі күні 2-3 ай немесе 1 жылдан кейін дефолт бола ма, яғни ісін жүргізе алмай, қанша кредит алады, қанша өзінің бос қаражатын салады, оны қайтарамыз. Осындай жағдай болмау үшін біздің кәсіпкерлер палатасының жанында бизнес мектебі ашылып құрылған болатын. Осы бизнес мектебінде кәсіпкерлік істі қызметті жүргізудің негіздеріне оқытамыз. Яғни жаңа жоғарыда айтқандай, кәсіпкер болу үшін қандай органға барып бірінші тіркелу керек. Одан да басқа, мысалы, келісімшарттарды қалай жасай білу керек, қандай құжаттылық есептіліктің түрлері бар, қай мерзімде қай орынға тапсыру керек деген сияқты осындай негіздерге оқытамыз. Бұл курс бізде ақысыз түрде өтіледі.
кез келген кәсіпкер ісін бастаймын, ашам деген кәсіпкер кәсіпкерлер палатасына келіп, тіркеліп, осы оқудан курстан өте алады. Демек, бір үлкен бір қомақты қаржы емес, бір азын-аулақ қаржысымен таныссыз бастап кетуге болады ғой жалпы. Әрине болады. Қазіргі таңда ол әбден мүмкін. Қаншама жылдан бері жинаған жалпы осы уақытқа дейін сондай адамдар кездесті ғой сізге. Көрдіңіздер осы қалада. Мысалы, статистика жүгінетін болсақ, біздің тек кәсіпкерлер палатасында, міне, үстіміздегі жылдың 9 айында 790 кәсіпкер бизнес школдан өзінің жаңа оқудан курстан өтті. Оның ішінде бұрын кәсібін жүргізіп, әрі қарай дамытам деген кәсіпкерлер бар. Оның ішінде жаңа студенттер бар, оқуды бітіріп, дипломдарын алып, әрі қарай мен осы диплом емес, мүмкін өзім кәсібім, өзіме өзім жұмыс істейін дейтін жаңағы әлеуетті кәсіпкерлер бар. Міне сол 713-тің ішінде 114-і жаңадан ашты кәсібін. Тіркеп сол курсты өткеннен кейін, вот, міне мен осы негізгі курстан өткеннен кейін менде осында әлеуетім бар екен, неге пайдаланбасқа деген қорытындыға, тұжырымға келіп өз кәсібін ашты. 113 кәсіпкер. Демек, кәсіпті бастау үшін түсінгеніміздей кәсіпкерлер палатасына әуелі тіркелу қажет екен, иә? Содан кейін бизнес мектебіне өту қажет. Енді осы бизнес мектебін жайлы толығырақ айтсақ, қай күндері болады, қашан болады, әлде жылына бір рет болады ма, үнемі болып тұрады ма деген секілді, осы жөнінде толығырақ. Бизнес мектебінде біз кез келген уақытта кәсіпкерлер келіп тіркеле алады. Соған сәйкес бізде бірінші семинар жаңағы оқыту кестелері бар. Бірінші бизнес кеңесші дейді, бизнес советник. Екі күндік экспресс курс, ол да ақсыз. Одан кейін іс-әрекеттегі, яғни бұрындан қалыптасқан кәсіпкерлер, мысалы бұған дейін сауда саласымен айналысып атса, өзінің бір жоспарларын қойып, немесе нарықтың қажеттігіне сәйкес басқа өндіріспен айналсам десе, немесе сол кәсіпкерлік қызметтің басқа да тағы қызмет көрсету саласымен айналсам десе, бизнес рост немесе бизнес өсу деген курс бар. Ол уже қалыптасқан кәсіпкерлерге ары қарай біз бағыт бере аламыз. Сондықтан қала тұрғындарына, облыс тұрғындарына айтарым, осындай бір кәсіп ашам деген идея, жоспар ойларыңыз болса, кәсіпкерлер палатасына келіп, өтініштеріңізді тастап, кәсіпкерлік курсына негізінде оқытуға болады. Қолына құжаттарын алып баруға міндетті ме? Құрына енді жеке куәлігін алып келеді, бізге сол жеткілікті. Енді жалпы қаншама кәсіпкер әрқайсысының жеке басында өзінің кәсібінде көптеген жаңағы проблемалар болып жатады. Осы сонымен айтқанда сіздер арқылы өзінің мәселелерін шешкен кәсіпкерлер көп па? Енді әрине біз осы палатаның негізгі қызметі жаңа жоғарыда айтып кеткен 5 бағытта жұмыс істеп жатырмыз. 5 бағыт бойынша өз әрбір бөлімдер бар, бөлімдердің өзінің жоспары бар. Келген кәсіпкер, палатаға келген кәсіпкер ретінше, мейлінше заңды негізде біз қолдауға, көмек көрсетуге әрине тырысамыз. Дегенмен келген кәсіпкердің жаңа 100% бәрі риза болып кетіп жатыр деген мағынада емес, но заң жүзінде біз бәріне қолдау көрсетіп жатырмыз. Мысалы, жаңағы бизнес мектебіне өткен кәсіпкерлер 500 миллионға жуық кредит алуға біз қолдау көрсеттік. Тағы да бір статистика, кәсіпкерлер бар, өндіріспен айналысатын, немесе тауар жеткізумен, сатумен айналысатын. Қазіргі мемлекеттік сатылымдар, үлкен квази мемлекеттік ұйымдардың сатылымдары бар, закупка дейді. Сол бағытта біз оларға кеңес беру арқылы 7 кәсіпкерге жалпы құны 250 миллион теңге болатын жаңағы тендерді жеңіп беруге көмектесе алдық. Бәрекелді. Енді қазір жастар да кәсіпкерлікпен көп айналысып жатыр ғой. Сіздің көрген ең жас кәсіпкер қанша жаста? Көрермендерге оянсын деген мақсатта. Менің көрген ең жас кәсіпкер бұл 29 жаста болды. 29 жаста. Бұл жігіт өзі кәсіпкерлер палатасымен тығыз байланыста. Сонымен қатар кәсіпкерлер палатындағы жаңа жас кәсіпкерлер үйімі бар, соның құрамында. Қазіргі таңда осы нарықта сұранысқа аса жоғары ие, бұл автохимияларды өндірумен айналысып жатыр. Бәрекелді. Міне, қазіргі кезде, сіздер келген кезде, әрқайсы кәсіпкерлерге теориялық тұрғыда білімдеріңізді бересіздер, нұсқауларыңызды бересіздер, ал рухани, психологиялық тұрғыда сіздерден көмек бола ма ол жаққа? Мысалы, ішкі жан дүниесін ояту мақсатында, жоқ, тек қана теориялық мақсатта ма? Моральдық қолдау көрсетіп деген секілді. Енді бізге
келет тұрғындар, жеке тұрғындар немесе ісін ашып, оны жүргізе алмай жүрген кәсіпкерлер де бар. Немесе осы кәсіпкерлік қызмет барысында белгілі бір қиындықтарға немесе кедергілерге әкімшілік жолыққан кәсіпкерлер де келеді. Жаңа жоғарыда айтқандай, иә, бәріне мүмкіндігінше заңның аясында өзіміздің кәсіпкерлер палатасының жаңа ережесі аясында қолдауға тырысып жатырмыз. Жаңа жоғарыда айтқан статистика осының дәлелі. Кәсіпкерлер келеді, менде немесе жаңадан менде осында қаражат көлемі бар. Біз сұраймыз, ол қаражат не істемекші ойыңыз бар? Вот мен сіздермен ақылдасайын деп едім, кеңес сұрайын деп едім. Осы орайда біз қазіргі нарықтық экономикалық жағдайға байланысты қай салада кәсіпкерлік аз дамып жатыр, немесе кәсіпкерліктің үлесі аз дегендей, қай салаға қолдау көрсетуді қанша талап етеді мемлекет тарапынан және басқа да қоғамдық ұйымдар тарапынан, осының бәрін ашып дұрыс бағыт-бағдар беріп жібереміз. Дегенмен де жаңағы бұл салада ол адамның қызығушылығы болу қажет қой. Мәселен, жаңағы бір техникалық нәрсемен маған айналыс десе, мен оған жоламас едім деген секілді. Жоқ, міне, құрметті көрермен, бұндай сұрақтарыңыз, қомақты қаржыңыз болса, неме айналысам, қай кәсіпті бастаймын деген күнделікті ойсызды мазалап жүрген болса, ағаңызбен болмаса үйдегі үлкендермен жол болған кәсіпкер болған адамдардан гөрі арнайы Атамекен кәсіпкерлер палатасына келіп ақылдассаңыз, сіз үшін де мемлекет үшін де тиімді қалары сөзсіз. Деп былай жарнамасын жіберіп жатсақ. Рахмет. Сұрағын жалғастыра берейік. Енді жаңағы құқығын қорғайсыздар, иә, сіздер кәсіпкерлердің. Жалпы қандай арыз шағымдар түсті? Мана енді басында айтып өттік, тағы да одан басқа. Арыз шағымдар негізінен осы мемлекет тарапынан бақылаушы, қадағалаушы органдарға қатысты. Көбіне көп кәсіпкерлер мына жерге мәселесіне байланысты, салық мәселесіне байланысты. Енді салықты білесіз, өздеріңіз салықтың бірнеше түрі бар. Соған сәйкес бюджетте ол салықтардың төленетін бірнеше статья немесе баптары бар. Осындай жағдайда кәсіпкерлер кемшіліктер жіберуі мүмкін, біліп те, білмей де. Сондықтан көп сұрақтардың легі осы аталмыш сұрақтарға түседі. Түсінікті, енді бізге берілген 10 минут аясында біз көрермендерге нақты ақпарат жеткізіп үлгермейміз, бірақ дегенмен де бір құлшыныс, талпыныс ояту сізбен біздің мақсатымыз болды. Көп-көп рахметімізді айтамыз. Сәт түскен сәтті кәсіпкерлеріңіз көбейе берсін. Уақытыңыз үшін рахмет айтамыз. Ендеше құрметті көрермендер, бізде алда қазір шағын жарнама, жаңалықтар топтамасы, содан кейін өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.